Шымкенттегі жаппай бүлік салдарынан 65 адам зардап шекті. Олардың арасында полиция қызметкерлерімен қарапайым тұрғындар бар. Арнайы штаб өкілдері жарақат алғандар саны өзгеру мүмкін дейді. Полиция департаменті 45 тәртіп сақшысы түрлі дене жарақатымен ауруханаға жеткізілгенін хабарлады. Оның екеуіне оқ тиген. Бүгін олар жансақтау бөлімінен шықты. Көшелердегі бейне бақылау камерасы түсірген таспадан нөмірсіз көлікке мінген белгісіз біреулердің шеруге шыққандарға бетперде мен түрлі құралдар таратып жүрген көруге болады. Мамандар бұны бүлікшілердің арандатуы деп отыр. Арандатушылар қазір ұсталып жатыр. Мәселен айтар болсақ, кеше ұсталғандардың арасында өкінішке қарай есін жиып алған соң, оларға ақша берілгені, оларға жаңағы энергетиктер берілгені, оны ішіп алған соң есін білмей қалғандарын сол ұсталған адамдар солай жариялап жатыр. Ата-аналар, бала-шағаларыңызды, ағайын туысқандарыңызды сабырға шақырып, мынау қаланың тұрақты жағдайын қамтамасыз етуге атсалысуға шақырамын.